Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Excel оқулығының Students бүгін талқылайтын боламыз. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп кетеміз. Бізде жаңадан тақырып бастаған болатынбыз, яғни модуль 3, модуль 3 values тақырыбы 35-36 беттерді түсіндіремін. Ендеше сабақты бастаймыз. Exercise 3, use the pictures and the text to present the Flintstones and the Rubbles to the class. Яғни бұл жерде сендерге көріну үшін осылай бір бетке сиятын етіп қояйын. Жауап береміз. Fred Flintstone is tall and dark, яғни Flintstone деген отбасы бар тұғын, сол отбасымен және де Rubbles'ты салыстырып біз сипаттама беруіміз керек. Fred Flintstone is tall and dark. He's noisy and funny. He likes eating, bowling and golf. Wilma Flintstone is Fred's wife. She has got red hair. She is serious, likes housework. Peel Slughoopy is Wilma's mother. She doesn't like Fred at all. Pebbles Flintstone is Fred and Wilma's daughter. She has got red hair. She is cute and clever. Barney Rubble is short with fair hair. He is quiet and a bit silly. He can play the piano and the drums. Betty Rubble is Barney's wife. She is kind and calm and like to help people. Bam Bam is Barney and Betty's son. He has got fair hair. He is very strong and he helps around the house. Жазып аламыз оқушылар. Келесі бізде 4-ші жаттығу character adjectives дейді. Яғни мінезге байланысты сын есімдерді үйренетін боламыз. Listen and repeat. Тыңда және қайтала дейді. Find the opposites. Қарама-қарсы сөздерді бір-бірімен тап дейді. Қарама-қарсы сәйкестендіріп. Check with your partner. Досыңдықпен тексер дейді. Ендеше бастаймыз. Бірінші funny көңілді, оның қарама-қарсы сөз serious болады. Өте байсалды, quiet тыныш, noisy өте шумный адам. Strong and weak, clever, silly, polite and rude болады. Яғни осы мысалдарды жазып аламыз. Келесі бізде 5-ші жаттығу exercise 5 complete the sentences. Бос орындарды толықтыр дейді сөйлемдерді. Яғни мына сөздер арқылы rude, weak, clever, quiet, ugly and hard working. Бастаймыз. Бірінші Fred isn't quiet, he is very noisy. Fred ол тыныш адам емес, яғни ол өте шустрый адам дейді. Wilma isn't lazy. Wilma ол жалқау емес. She is hard working. Ол өте еңбекшіл адам дейді. Pebbles isn't ugly. She is beautiful. Pebbles ол өте Pebbles түрі әдемі емес адам емес дейді. Ол өте әдемі дейді. Barney isn't clever. He is a bit silly. Barney ол ақылды емес, ол сәл ақмақтау дейді. Bam Bam isn't weak. He is very strong. Betty isn't rude. She is polite. Яғни осы сөздерді жазып аламыз. Келесі 6-ші жаттығу exercise 6. Use the adjectives to make sentences about your family and friends. Mime the adjective. Your partner finds the adjective. Яғни бұл жерде отбасыңа қатысты бір-екі адамды алып, соны сипаттап жаз дейді. My dad is very, яғни мысал келтірген, very funny дейді. My brother is very silly, and mine's silly болады. My mom is very quiet, mine's quiet. Келесі 7-ші жаттығу exercise 7 read the theory, яғни теорияны оқы дейді. Find examples in the text, текстен мысалдар тап дейді. Ендеше оқимыз. Adjectives go before nouns, but after the verb to be. Яғни сын есімдер зат есімнен бұрын келеді дейді, бірақ зат есімнен кейін келсе, ол to be етістігіне айналады дейді. Jane is a polite girl. Jane's polite болады. We can use very to give emphasis to the adjective. Яғни мысал келтіреміз. Fred Flintstone is tall. She is very modern.
яғни тексттен табуымыз керек. She is very cute, he is quiet and silly, she is kind and calm. Келесі 8-ші жаттығу exercise 8 write in the correct order. Яғни сөйлемді дұрысынан құрап үйренуіміз керек. Бірінші, very is Jane funny дейді. Яғни Jane is very funny. Сөйлем құрамыз керек. He is very quiet boy. They are noisy. Matt is a clever student. Steve and Mary are very serious. Келесі 9-ші жаттығу listen to Peter talking about his family. Яғни Питердің өз отбасы жайында айтқан тыңда дейді. Who is each person below дейді. Яғни 9-ші жаттығуда біз жазамыз. John is Peter's dad. John Питердің әкесі дейді. Laura is Peter's sister. Laura ол Питердің әпкесі дейді. Mark is Peter's brother. Mark Питердің ағасы дейді. John is very funny. Laura is very quiet. Mark is tall and strong. Деп 9-ші жаттығуды жазамыз оқушылар. Келесі 9-ші жаттығудың астында жалғасы, яғни listen again what each person like, say and or write дейді. Яғни екінші астындағы тапсырманың жауабы мынау болады. Яғни тыңдаймыз қайтадан, содан соң әр адамның қандай екендігін жазуымыз керек болатын жаздық, иә. Келесі 10-ші жаттығу exercise 10 write the names of your family members on a piece of paper. Swap papers, find out about your partner's family. Яғни отбасымыздағы адамдарды дәл осылай етіп диалог ретінде жазуымыз керек. Who is Ұлан дейді. Ұлан деген кім дейді. He is my dad. Ол менің әкем. Яғни мына жерге өздеріңнің отбасыларындағы мүшелердің аттарын жазасыңдар, иә, өзгертіп. Ол менің әкем. He is very funny. Ол сондай көңілді адам. Who is Әсел? Әсел кім дейді. She is my sister. Ол менің әпкем. She is very quiet. Ол сондай тыныш адам дейді. Who is Қайрат? Қайрат деген кім дейді. He is my brother. Ол менің ағам. He is very noisy. Ол өте шумный дейді. Who is Сәуле? Сәуле деген кім дейді. She is my mom. Ол менің анам. She is very polite. Ол сондай ақылды адам дейді. Келесі 11-ші жаттығу draw your family tree. Өзіңнің отбасылық ағашыңды жаса дейді. Write sentences about your family. Сен өзің отбасыңа байланысты сөйлемдер құра дейді. Present it to the class. Сыныпқа айтып бер дейді. My dear is my granddad. He is яғни осы секілді біз жазуымыз керек. My dear is my granddad. Мадияр менің атам дедік. Яғни осы жердегі адамдардың аттарын, жастарын өздеріңе сәйкес етіп жазасыңдар. He is 74, ол 74 жаста. He is really funny. He can make people laugh. Ол сондай көңілді адам, адамдарға күлкі сыйлайды дейді. Olga is my grandma. Olga ол менің әжем. She is 70, ол 70-те. She is friendly. She is friendly, ол сондай досшыл адам дейді. She can cook really well, ол тағамдарды өте керемет дайындайды дейді. Аныбек is my dad, Қаныбек ол менің әкем дейді. He is 45, ол 45-те. He is clever, ол ақылды. He can play golf and really well, ол гольфті өте керемет ойнайды. Диляра is my mom, Диляра ол менің анам. She is 42, ол 42 жаста. She is kind, ол She can play the piano. Ол пианино ойнағанды жақсы көреді дейді. Осы жерде өзгертетіндерін өзгертіп жазасыңдар. Келесі бізде 36-шы бет, 1-ші жаттығу. Exercise 1. Read the table, яғни present simple'дың болымды жағы, болымды жағы. Say the examples in your language. Өзіңнің тілінде мысалдарды айт дейді. Affirmative, болымды. I like fish дейді. Мен балықты ұнатамын. You like fish. Сен балықты ұнатасың. He, she, it likes fish. Ол балықты ұнатады, яғни 3-ші жақта. We like fish. Біз балықты ұнатамыз. You like fish. Сен балықты ұнатасың. They like fish. Олар балықты ұнатады. Енді мына жерде repeated actions дейді. Қайталанып жатқан іс-әрекеттерді айтқан кезде present simple'ды қолданамыз. Яғни he plays tennis on Mondays. Ол дүйсенбі күні теннис ойнайды дейді. Яғни ол әр дүйсенбі күні теннис ойнайды. Қайталанып жатқан іс-әрекет. Permanent statements. He lives in a room. Яғни бұл нақты болып жатқан
факттарды білдіреді. Ол римда тұрады дейді. Habits, күнделікті қайталанып жатқан іс-әрекет. I have milk in the morning. Мен күнде таңертең азанда сүт ішемін дейді. For timetables, уақытқа байланысты. Lessons start at 8:50. Яғни сабақ 8:15-те басталады дейді. Бұл мысалдарды аудардық. Келесі бізде екінші жаттығу. Бірінші жаттығуда жазатын тапсырма жоқ. Екінші, write the third person singular. Яғни үшінші жақ. Ол деген жақта біз мысалда аударып жазуымыз керек. Мысалы, I love дейді. Мен жақсы көремін. Енді ол жақсы көреді деп айту үшін he loves. Яғни үшінші жақта S жалғауын жалғаймыз. Мұнда бірінші жаттығуда түсіндірілген, яғни мен оны ұмыт кетіппін. Spelling is the third person singular. Үшінші жақта жекеше түрде етістікке S жалғауын жалғап жазамыз. Яғни үшінші жақта айту үшін I eat болса, үшінші жақта he eats болады. Яғни S жалғауын жалғаймыз. I like болса, he likes болады. Ал егерде екі S, SH, CH, XO әріптермен аяқталса, етістік оған ES жалғауын жалғаймыз. Яғни I go. O әрпімен аяқталып тұр, я? Ол айналады, he goes болады үшінші жақта. I wash, she washes. Verb ending in consonant Y. Енді айналдырамыз бұл жерде. Екіншісі, I live болса, he lives, he watches, he runs, he says, he works, he goes, he washes болады. Үшінші жаққа аударған кезде. Келесі үшінші тапсырма, exercise 3. Look at the picture, суретке қара дейді. What does Kevin do in the morning, afternoon and in the evening? Яғни Kevin таңертең, түсте, кешке немен айналысады, соны сөйлем ретінде жазуымыз керек. Ендеше бастаймыз. In the morning. Бірінші ол ұйқыдан тұрады. Екінші таңғы асын ішеді, одан соң мектепке барады. Келесі түскі асын ішеді, одан соң сабақтарын орындайды. Келесі спортпен айналысады, одан компьютер ойнайды, достарымен кездеседі. Содан соң кешкі асын ішіп, теледидар көріп ұйқыға жатады. Енді осыны ағылшынша жазуымыз керек. Kevin has breakfast in the morning. Kevin goes to the school in the morning. Kevin has lunch in the afternoon. Kevin does his homework in the afternoon. Kevin goes to the gym in the afternoon. Kevin plays computer games in the afternoon. Kevin meets his friends in the afternoon. Kevin has dinner in the evening. Kevin watches TV in the evening. Kevin goes to bed in the evening. Яғни осылай жазып шығамыз. Астында бізде сөздер берілген. Яғни have dinner бұл кешкі ас ішу, watch TV теледидар көру, have lunch түскі ас ішу, get up early ерте тұру, play computer games компьютер ойындарын ойнау, have breakfast таңғы ас ішу, go to bed ұйықтау, төсекке жату, do homework үй жұмысын орындау, go to the gym спортпен айналысу, go to school мектепке бару, meet his friends достарымен кездесу. Келесі төртінші тапсырма, what about you tell your partner? Өзің не істейсің, соны досың айтып бер дейді. I get up early in the morning, таңертең ерте тұрамын, then I have breakfast, таңғы ас ішемін. After that I go to school, одан соң мектепке барамын. In the afternoon, кешке, түсте, I do my homework and play on my computer. Түскі үй тапсырмасын орындаймын, одан соң компьютер ойындарын ойнаймын. In the evening, кешке, I have dinner, кешкі асымды ішемін, and then I watch a DVD. Мен одан соң DVD көремін, then I go to bed. Одан соң төсегіме жатамын дейді. Келесі бесінші тапсырма. Copy the table in your notebook. Яғни мына сөздердің қалай айтылатынын белгілеуіміз керек. Яғни lives дегенде бізде z болып естіледі. Walks болғанда s, goes болғанда z. Writes болса s, teaches is, relaxes is. Яғни осы жаттығудың жауаптарын жазып аламыз. Осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.